ассалаумағалейкум қадірменді көрермен сіз сізбен бізді жоқтан бар етіп ақыл сана берген алла тағалаға сансыз мақтаулар мен шүкіршіліктер болсын араға апта салып өздеріңізбен міне қайта қауышып отырмыз бүгінгі тақырыбымыз тыныштық береке бастауы деп аталады студиямыздың қонағы белгілі дінтанушы ғалым ерсін әміре мырза арнамызға қош келдіңіз ереке қош көрдік қазақта қабылиса жырау деген жырау өткен қабан жырау деп атайды енді атаған кезінде ә, сол жыраудың мынандай бір сөзі бар ырыс қайда барасын ұрысқа құмар ойы жоқ ұлан асар тойы көп бейбіт барамын деген жалпы өзі тыныштықтың бір ә, тыныштықтың қадірін жер қазақтан артық бір түсінетін ұлт жоқ кемде кем шығар енді жалпы осы татулықтың татулықтың ынтымақ туралы асыл дінімізде не айтылған жоқ альамдулиллаасса алейкум ә, жалпы дінімізде қарап отыратын болсақ осы ә, тыныштық татулық ә, жайында көптеген аят хадистер бар ә, дініміз оған аса қатты мән берген ә, тіпті ғыламыларымыз айтады алла тағаланың адамға беретін ең үлкен байлығы иман байлығы болса содан кейінгі беретіні бұл осы ә, тыныштық нығметі ә, құранда алла тағала мынау құрайш тайпасына өзінің берген нығметтерін айтқан кезде соның бірі мин деді. алла тағала оларды аштықтан қорғады оларды тойындырды және оларды сондай бір қорқыныштан сақтап оларға тыныштық бейбітшілік берді деп жатыр пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам да өзінің хадисінде имам термизи жеткізген хадисте кімде кім таңертең оянған кезде оның жүрегінде тыныштық болса дені сау болатын болса және оның бір күндік азығы болса оған бүкіл дүниенің байлығы берілгендей дейді құранда алла тағала тағы да бізге бір елдің мысалын Алла тағала сендерге бір елдің мысалын келтіреді дейді ол сондай бір амандықта тыныштықта ә, бір жайбарақат өмір сүріп жатқан жан жақтан алла тағаланың рызықтары оларға ағылып төгіліп келіп тұрған еді анғим, олар алла тағаланың сол нығметтеріне күпірлік келтірді яғни тиісті деңгейде шүкіршілік ете алмады алла тағала сол себепті. Аллаху, бимакану, Алла тағала олардан сол тыныштықты алып қойды және тоқтықты алып қойды орнына есесіне оларға аштықтың және қорқыныштың киімін кигізді дейді демек алла тағаланың пендесіне беретін ең үлкен нығметтері бұл ең бірінші кезекте енді иман байлығы одан кейін тыныштық және тоқтық нығметі бұл ә, нығметтер жалпы ә, адам бақытты өмір сүру үшін де қатты қажет егер адамның өмірінен тыныштық кететін болса адамның өмірінен осы бейбітшілік кететін болса оның өмірі ойран болады тіпті діннің дамуы үшін де қарап отыратын болсақ тыныштық нығметі керек екен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи өмір баянын оқып отыратын болсақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мынау меккелік мүшіріктермен меккеліктермен бейбіт шартқа қол қояды он жыл арада соғыс болмайды деген сияқты осы тарих ғұламалары айтады осы бейбітшілік кезеңде мұсылмандардың басқа руларды тайпаларды дінге шақыруға үлкен мүмкіндік туды дейді сол уақытта мұсылмандардың саны күрт өсті дейді неге өйткені Таныштық болды бейбітшілік болды өз таныштық бейбітшілік болған жерде жалпы даму болады ол жерде діннің адам жалпы дін көркейеді өзі кез келген мемлекет те дамуы үшін кез келген қоғам дамуы үшін ол жерде тыныштық тұрақтылық керек ол болмайтын болса онда Ө, қоғамда даму болмайды сол сияқты отбасыда да, да тура сондай яғни жалпы отбасы дегеніміз бұл кіші бір мемлекет қой кіші бір мемлекет егер мемлекетке даму үшін тыныштық тұрақтылық керек болатын болса сол сияқты отбасыда да тыныштық болатын болса ауызбіршілік болатын болса аралары бағанағы жарасқан тату тәтті өмір сүртін сүретін болса сол кезде ол отбасыда да даму болады ол отбасыда береке болады егер ырду дырду болып ә, тыныштық жоқ күнде ұрыс керіс болатын болса ол жерден береке кетеді ол жерде ә, даму болмайды енді бір күн ұрыс болған үйді қырық күн береке кетеді дейді ғой енді жалпы осы тыныштықтың бұзылуына не себеп мысалы не қандай жағдайлар себеп болады және тыныштықты сақтауда ең маңызды нәрсе не мысалы ә, бұл жерде жалпы біріншіден енді тыныштық бұл мемлекеттік деңгейдегі тыныштық бар және отбасыдағы ыыы ә, тыныштық бар сол үшін де яғни өзінің әрқайсысының өзінің себептері бар сол себептерін қарастыру керек ыыы ә, мысалы азамат ретінде мен елімнің тыныштығы үшін елімнің ауызбіршілігі үшін елімнің тұрақтылығы үшін не істей аламын деген ә, сұрақты қарастыратын болсақ ең бірінші кезекте енді жалпы өзі мұсылман адамның мұсылман сөзінде бір ә, мағынасы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи дейді мұсылман адам басқа біреуге өзінің қолымен тілімен зиян жеткізбеген адам дейді демек ә, мен біреуге зиян жеткізетін емес керісінше ә, пайдамды тигізетін ә, адам болуым керек қоғамда сол үшін де ә, жалпы айтылады ғой қоғамға пайдаңды тигізе алсаң адамзатқа пайдаңды тигізе алсаң тигіз тигізе алмасаң ең болмағанда ә, зияныңды тигізбе дейді сол үшін яғни әрбір адам мен осы елдің азаматымын осы елдің дамуына үлес ә, қосуым керек бұл бірінші кезекте алла тағаланың алдындағы менің міндетім одан кейін елімнің алдындағы міндетім деп адам ә, бірінші кезекте осы жауапкершілікті сезіне білу керек алла тағаланың алдында мен намазым үшін оразам үшін ә, сұрал, сұралғандай елімнің тыныштығы үшін де үшінде, үшін де тұрақтылық үшін де сұраламын бұл да менің бір міндетім деп қарастыруы керек сондай ойда сондай пікірде болуы керек және ә, соған жара, ә, жараса әрекет ету керек соған жараса әрекет ету керек сол үшін де жалпы дініміз ә, мысалы башыға қатысты мәміленің қандай болу керектігін қарастырады одан кейін жалпы мынау қоғамда неше түрлі әңгімелер тарайды кейде жалған ақпараттар тарайды сол кезде қалай әрекет ету керек кез келген бағанағы жалған ақпаратқа сеніп уралап кете берместен анық қанығына жету мәселесі айтылады және одан кейін ә, сол мәселені көтеруден пайда бар ма немесе қоғамға ә, зиян барма деген секілді осының барлығын таразылап ә, ең бірінші кезекте иман таразысына салып одан кейін бағанағы азаматтық ә, міндет таразысына салып әрекет ететін болсақ сол кезде ә, елдің тыныштығына өз үлесімізді қосқан болып ә, табыламыз енді мына мысалы ә, жаңағы айттық қой негізгі себептердің бірі менің ойымша ә, азамат ретінде енді менің ойымша жалпы мынау осы тыныштықтың адамның бір ең бірінші себептердің бірі ол біздің нәпсіміз сияқты яғни әртүрлі жағдайларға біз біреудің сөзін көтермеуіміз мүмкін басымыздан сөз асырмауға тырысуымыз мүмкін бір өзіміздің менімізді жеңе алмай бір ауыр ауыр сөздер айтып қоюымыз мүмкін ол енді отбасылық деңгейдегі мәселелер немесе жаңағы көршімізбен болсын қандай да болсын ал енді ыыы біз енді отбасы бір мемлекеттің бір кіші моделі деп айтып жүрміз ғой енді енді мемлекетте де мысалы Ә, яғни біздің басшымыз бар енді осы басшыға бағынудың хикметі дейміз ба даналығы мысалы бізге мысалы бір бір ауыр сөздер айтқымыз келіп өзіміздің бір әділеттілік талап етеміз еткіміз келіп тұрады бірақ енді бұның артында босының бәрі шындықтың бәрі ол қажет па мысалы шындықтың ақиқат емес қой енді сол ақиқаты неде жалпы басшыға бағынудың даналығы дейміз хикметі неде жалпы енді бұл елде тұрақтылық болу үшін ә, дініміз басшыға бағынуды талап етеді ә, егер басшының бұйрығы ә, бұл жерде жалпы бұйрық негізі біріншісі алла және оның пайғамбары бұйырған бұйрық болып ә, есептеледі бұл жерде біз басшы бұйырғандығы үшін емес алла бұйырғандығы үшін пайғамбарымыз бұйырғандығы үшін орындаймыз және екіншісі шариғатқа қайшы келетін дүниелер бар ол жерде әлбетте шариғатқа амал етіледі және үшіншісі шариғат бұйырмаған және шариғатқа қайшы келмейтін мәселелер ол жер сол жерде мұсылман адамның басшыға бағынатындығы көрінеді және одан кейін жалпы енді ол кез келген қоғамда әділеттілік орын алу керек ол басшының міндеті басшы ол үшін алла тағаланың алдында сұралады және сол әділет талап еткен кезде де бізде біз шариғатта мынандай ереже бар жалпы осы ережені сақтау керек ә, шариғатта айтылады ә, фи кітаптарында бір зиянды жою ә, басқа бір одан да үлкенірек зиянды алып келмеу керек дейді немесе соның деңгейінде немесе одан да үлкен зиянды алып келмеу керек дейді сол үшін де яғни мен қазір бір әрекет етсем сол әрекетімнен пайда болады ма пайда болмайды ма немесе мұның арты үлкен бір дауға бір бүлікке ұласа ма деген секілді осындай мәселелер жалпы дінімізде қарастырылады сол үшін өзі адам әрекет ету үшін бірінші сол білмейлерімен ақылдасып кеңесіп одан кейін барып әрекет етуі керек болады кейде қоғамда қазір баған айтып кеттім ғой бір Нандай болып жатыр деген сияқты бір ақпараттар тарайды сол кезде оның анық қанығына жету деген мәселе бар кез келген нәрсеге баған даурое осындай екен қой деп уралап кете беруге болмайды жалпы мұсылман адам бұл бір байсалдылықпен мәселені қабылдауы керек кез келген нәрсені анық қанығына жету керек және одан кейін әрекет ететін кезде де менің әрекетім зиян алып келе ме немесе пайда алып келе ме деп осы мәселелерді жалпы ескеру керек бәрекелді енді осы тыныштық туралы сөз болған кезде енді әсір, отбасы туралы отбасының тыныштығы отбасындағы береке туралы сөз, сөз болған кезде ол енді әйел адамныңға ә біз ә, соқпай кете алмаймыз ә, әйел енді бірқи қисыққа қис барқан жаратылды деп ойлап оны бір еркектерден бір бір саты төмен тұру керек дейміз де ыыы ә, ол кісілердің бір сөзін көтере алмай қол жұмсап қойып жатады ер адамдар мысалы енді жалпы еркектің шаңырақтағы мысы дейміз ба сесі дейміз ба ол неден көріну керек ол өзін өз қалай мойындату керек ол семьясына өзінің отағасы ретінде өзінің отбасына бала шағасына Үм. енді ө, жалпы отбасының тыныштығы отбасыдағы ауызбіршілік бұл дініміз талап ететін дініміз бұйыратын дүние жалпы ер адам біріншіден оның мақсаты негізі ен алланың разылығы сол отбасын алла бұйырғандай тәрбиелеу болуы керек сол кезде алла тағала оның әрі ә, мысын арттырады ә, және сондай ақ егер шариғатпен амал ететін болса өзінің тақуалығын көрсететін болса бірінші күннен бастап алла бұйырғандай әрекет ететін болса ә, бағанағы әрекеті ісі сөзіне қайшы келмесе ол кезде әйел өзінің ерін күйеуін мойындайды ал егер сөзі басқа болса әрекеті басқа болатын болса ондай кезде ә, яғни осы жерде шайтан араға түседі шайтан араға түседі сол себепті мен менің мен өзім ойым бұл мәселедегі жалпы ер адамның міндеті мен бағанағы басым тұру керек мен мойындатуым керек емес алла тағаланың бұйрығын орындап тыйғаннан тыйылып алла бұйырғандай отбасы құруға әрекет етсе алла тағала күйеуіне деген құрметті күйеуінің орнын әйелінің жүрегіне салып қояды әйелінің жүрегіне өзі салып қояды және одан кейін жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам өзінің хадисінде сендердің жақсыларың әйелдеріне қол жұмсамайды деді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам өзінің ә, жұбайларына ешқашан қол жұмсаған емес бұл былайша айтқанда ә, бір жағынан әлсіздік болып табылады сөзбен шеше алмады басқа жолдары қалмады сөйтіп әлсіздік танытқан кезде осындай іс әрекеттерге барып жатады ә, негізі мәселені ушықтырмай қол жұмсауға алып яғни ол деңгейге жеткізбей шешіп отыру керек ө, енді бұл жерде жалпы ө, негізі бұл ер адам да әйел адам да үйленуден алдын ө, өзінің мақсатын анықтап алса мен отбасы құрып жатырмын отбасы деген не оның өмірімдегі қоғамдағы маңыздылығы қандай менің ерімнің ө, орны қандай деген секілді осы нәрселердің бәріне тәрбиеленіп ә, соны түсініп ұғынып солай отбасы құратын болса ондай кезде ә, көп нәрсе ә, жеңіл болады қазіргі уақытта адам құқығын желеулетіп осы отбасыны бұзуға алып келетін ыыы ә, мысалы әйел адамды алла тағала ерекше етіп жаратты ер адамды ерекше етіп жаратты құранда алла тағала ер адам әйел адам секілді емес деді оның жаратылысы да бағанағы ә, табиғаты тіпті ә, бағанағы ішкі жан дүниесі деген секілді соның барлығын ә, түсіну керек және әркім өзінің ролін өзінің міндетін білу керек қазіргі кезде сен оған міндетті емессің сен мынаны істеуге міндетті емессің сенің өзің бағанағы қазір орысша ә. личное пространство дейді бағана сенің өзің жеке болу керек оған ешкім кірмеуі керек деген секілді осындай ә, енді бұл да бір уағыздың түрі ғой уағыз деп айтатын болсақ сондай бір агитациялар көп жүріп жатыр қазір неше түрлі әлгі феминисттер дейді басқалар дейді сондайлар шығып әйел құқығы деп ана әйелдердің құлағын ә, көтеріп сен анаға міндетті емессің сен мынаған міндетті емессің деген секілді осындай бір неше түрлі қисық агитациялар жүр, жүріп жатыр соның барлығы көптеген отбасыларда қазір проблема тудырып жатыр. мынау мысалы қазір неше түрлі әлгі блогерлер шығып неше түрлі баған инстаграмда адамдардың өмірі соның барлығын әлгі әйел үйінде отырады соның көріп біреудің өмірін тамашалап біреудің өміріне қызығады одан кейін өзінің жағдайына қарайды қараса өзі бағанағы кухня мен ә, жатын бөлмесінің арасында бағанағы ә, детский дейміз ғой әлгі баласына қарап сол арада жүр сонымен өзінің өміріне деген ода ә, шүкіршілік жоғалады мен ә, бақытсызбын мен бейшарамын ә, мен өмірім өмірде орным тапқан жоқпын деген секілді осындай неше түрлі ыы ә, бір басына проблемалар кіре бас, басын басына сондай бір күмәндар кіре бастайды ал егер ол бұл отбасы алла тағаланың берген маған нығметі алланың берген бақыты менің бұл дүниедегі негізгі міндетім ыыы бірінші алланы разы қылу одан кейін осы отбасымның ауызбіршілігін сақтап сол ерімді разы қылып бала шағамды шаңырағмның дұрыс тәрбиелеп шаңырағымның ұйытқысы болып осылай өмір сүретін болсам бұл менің негізгі міндетім деп қараған кезде көп проблема шешіледі және одан кейін жалпы бұл отбасы құру деген бұл ә, екі жақты келісім екендігін құранда алла тағала оны келісім деп атады келісім екендігін және екі жақта да енді ол алдын мысалы ер адам үйленбей тұрып ол да жүре беретін мысалы түнде жүре береді күндіз жүре береді қайда жүргенін ешкімге айтпайды деген секілді ыыы қыз бала да үйінде жүрген кезде мысалы еркелейді ер ер басқа деген сияқты ал бірақ отбасын құрған кезде екі жақтан да әлгі бір ыыы ә, ә, орысша уступка дейді ғой екеуі де кейбір ә, алдыңғы өміріндегі істеп жүрген іс әрекеттерін ә, шектеп шек шек шектеп сондай бір келісімге келу керек та ә, осы нәрсені түсіну керек ә, олай істемейтін болса әрқайсысы мынау менің құқығым ә, мысалы ер адамға үйден шығып бара жатқан кезде отағасы қайда бара жатсыз десе ыыы сен не жұмысың бар мен сұрауға ақың жоқ деп осылай иә өзі ол өзі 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 өзінің құқығын былай орысша айтқанда правасын качать ету дейді ғой өзінің құқығын талап ететін болса мына жақта әйел де тура солай істейтін болса бұл кезде отбасыда ауызбіршілік болмайды ыыы сол үшін де яғни жалпы негізі бұрынғы уақытта мысалы ата бабаларымыз енді олардың көзқарасы өзгеше еді әйел адам өзің табиғатын түсінетін еді қоғамдағы орнын түсінетін еді қазіргі кезде неше түрлі осындай интернетті ашсаң әлеуметтік желілерде ә, телевизорды қоссаң неше түрлі каналдарда осындай әйелдерді өзің табиғатына қарсы шығуға ә, осындай бағана айтып жатыр ғой бағанағы неше түрлі қазір парадтарын ұйымдастырып жатыр басқа қылып жатыр осындай дағуаттар ыыы кейін үйде отырып алып әркімнің өмірін тамашалап ыы мынаның өмірі мынандай болып жатыр анау ішіп жатыр мынау жеп жатыр анау қыдырып жатыр деген секілді осындай нәрселерді көріп ыыы соның нәтижесінде отбасылар бұзылып жатыр ақпараттық бір енді шабуыл деп айтуға болмайтын шығар жалпы енді бір басқа басқа жақтан келіп жатқан құндылықтар біздің санамызды бір жаулап бізге үлкен өзінің бір проблемаларын туғызып жатыр ғой елімізде енді ыыы осы саналарға жа, са, жасалып жатқан шабуыл деп айтуға болатын yeah. шығар ә, енді ыыы болғасын болғансон жаңағы ыдыс аяқ сылдыр сылдырамай тұрмайды дейміз тұрмай, ғой енді ә, бір жаза басып шалыс басып бір бірімізге жаңағы ә, ауыр ауыр сөздер айтып қойып ә, кішкене жаңағы отбасының бір несі кетеді жаңағы берекесі кетеді дегендей осындай жағдайда сол арадағы енді өкпе ренішті сейілтудің ә, бір арадағы салқындықты жібітудің бір жолдары қандай енді біз жасап қойды бір қателікке барып қойдық енді соны бір қайтадан жаңағы бір көңілдеген бір әйнек сияқты шытынап тұрған бір шытынағаннан кейін оның бір қайтадан басының бірігуі қиын енді соны ә, қайтадан енді ә, не істеу үшін жымдастыру үшін қайтадан сол кешегі татулықты қайтадан қайтару үшін ұйыту үшін семьяда біз не істеуіміз керек алғашқы неміз қандай болу керек амалымыз ә, енді ең бірінші мәселе бағана өзіңіз де айтып кеттіңіз жалпы ө, көп жерде адамды дұрыс әрекеттен тосатын нәрсе ол әлгі кезінде шайтан айтқан әна хайру минху мен одан артықпын мен одан абзалмын деген сияқты бағанағы эго дейді ғой ә, мен деген мәселе бұл жерде Мен-мендік. иә yeah. неге мен үйтуім керек неге мен бірінші кешірім сұрауым керек неге мен бірінші әрекет етуім керек неге ол үйтпейді деген осы неге Ә, мен деген осы сұрақ ә, көп мәселені құртып жатыр ібілістің ә, жәннаттан қолуына да себеп болған осы әнахайрну мен, ху, мен донана, одан артықпын деген сөз ғой ең бірінші мен одан артықпын кім ол соншама ә, неге мен деген осы сөзді айтқан бірінші ә, шайтан болды ә, біздің өмірімізде де осы ә, адамның нәпсісі адамды түртіп бағанағы неге ол қателесті неге сен кешірім сұрауын керек неге сен бірінші қадам жасауын керек деген сияқты осындай адамға дұрыс емес пікірлерді салады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям негізі өзінің хадисінде екі мұсылман араздасып қалса үш күннен артық ренжуге араздасуға болмайды және ең абзалы бірінші болып сәлем бергені дейді яғни бірінші болып араны түзетуге әрекет жасағаны дейді сол үшін бұл жерде ең бірінші кезекте жалпы ө, бұл отбасы деген нәрсе ағайын мен арадағы ө, тату татты қарым қатынас бағынаға дұрыс қарым қатынас бұның барлығы ол мен деген нәрседен ол реніштен де жоғары екендігін адам сезіне білуі керек құранда алла тағала мынау рахманның құлдары деп атаған өзінің сүйікті құлдары бар фурқан сүресінде алла тағала оларды рахманның құлдары деп атап бізге солардың сипаттарын баяндап берген солар жайында алла тағала айтады бірінші сипаты рахманның құлдары жер бетінде кішіпейілділікпен жүреді және бір надандар келіп оларға дөрек сөздер айтып жатса олар жылы жауап қайтарып сәләма алла тағаланың сендерге амандығы болсын сәлемі болсын деп жауап береді деді бұл демек ә, кішіпейілділік деген нәрсе ә, кішіпейілділік деген нәрсе ә, бұл адамға көрік береді тәкаппарлықпен ол ойлайтын шығар мен өзімді мойындатамын мен бағанағы тәкаппарлық жасайтын болсам басқалар мені мойындайды деген сияқты жоқ адам кішіпейіл болатын болса алла тағала айтқандай кім алла үшін кішіпейіл болса алла тағала оның дәрежесін өзі арттырып қояды деді әлгі бір арабтың ақынының сөзі бар деп ә, бұтағы жеміске толы ағаш иіліп тұрады дейді сол үшін де ә, бірінші адамға керек нәрсе бұл кішіпейілдіді өйткені мен, мендік тәкаппарлық бұл көп жерде адамдармен қарым қатынасты бұзады орынсыз ә, орынсыз кез жерде осы нәрсе ұстап қала беретін болса ә, ол адамның ешкіммен қарым қатынасы дұрыс болмайды иә одан кейін екінші жақтағы адамның да әлгі ә, қателесуші адам екендігін пайғамбарымыз айтады ғой ә, адамның барлығы қателеседі қателесушілердің ең жақсылары тәубе етушілер деді демек ол пенде пенде болғаннан кейін ә, одан қате кетеді ә, егер біз қателеспейтін туысқан іздейтін болсақ қателеспейтін жарыз іздейтін болсақ қателеспейтін дос іздейтін болсақ онда ә, біз былайша айтқанда яғни ешкім таба алмаймыз өйтіп ә, адам доссыз қалады отбасысыз ағайын туысқансыз қалады сол үшін де ә, бірінші кішіпейілділік болу керек және одан кейін екінші сондай кез келген дау алдын алып мысалы мына ә, ибн аббас радиаллаху анхумаға бір кісі келіп неше түрлі ауыр сөздерді айтады жала жабады сол кезде ибн аббас радиаллау анхума тұрып ә, егер мен сен айтқандай болсам алла тағала мені кешірсін егер ә, сенің айтып жатқан жала болса онда алла тағала сені кешірсін деп жауап берген бұл ары қарай Орысты тоқтатады да осындай жерден сол сияқты бізде бір нәрсе осындай бір әңгіме шығып кішкене арты ұрысқа алып баруы мүмкін жағдай болған кезде бірден кез келген жерден соны тоқтата білуіміз керек неге өткені ондай жерде шайтан келіп ұрыстыруға араға фитна салуға бүлік салуға тырысады ғой құранда алла тағала не деді шайтан сендердің араларыңа дұшпандық салғыс келеді араларыңды бұзғысы келеді деді біз сол шайтанның үрлеп жатқан шоғын сол жердегі әрекетін сөндіреміз да егер осылай әрекет ететін болсақ ол үшін адам бірінші кезекте кішіпейіл болу керек ал мен деп тұрған адам ешқашан бұндай әрекетке бара алмайды неге өйткені ұрған адамды мен ұруым керек одан да артық ұруым керек боқтаған адамды одан артық боқтауым керек неге ол үйтпейді неге мен бүйтем деген сияқты бұндай есептерді көбейте беретін болсақ онда арадағы дау бітпейді керісінше біз сол жанжалды тоқтатуға екінші жақты да осы нәрсеге тәрбиелеуге әрекет ететін болсақ сол кезде алла тағала біздің сол ниетімізге жараса біздің қарым қатынасымызды татулығымызды сақтайды енді ә, бабаларымыздан өзі сөз қалмаған ә небір үндеп тауып өмірдің кәдімгі өзінен бір сүзіліп алынған та өмірдің тәжірибелерінен түрлі тәжірибе сүзіліп алынған неше түрлі кәдімгі нақыл сөздер бар соның бірі енді мынау ырыс алды ынтымақ дейді береке түбі бірлік одан кейін жаңағы мынау отбасына қатысты ағайын тату болса ат көп дейді абысын тату ас көп дейді енді ө, осы жаңағы абысын тату ас көп дегеннен шығады осы ағайынның арасындағы осы келіндердің абысындардың жаңағы орны жөнінде не айтасыз және осы мәселеде бір дүниелік мәселелер бар ортаға түсетін сияқты бар болсаң бере алмайды жоқ болсаң көре алмайды деген де сөз бар ғой енді адамның жүрегінде дүние жүрегінен орын алатын болса дүниені бірінші кезекке қоятын болса ол кезде адамдардың қарым қатынасы дұрыс болмайды қарым қатынас дұрыс болмайды неге өйткені мынау дүние деген нәрсе бұл шектеулі дүние деген нәрсе шектеулі имамдарымыз ғұламаларымыз сондай нәрсені айтып кеткен адам шектеулі нәрсеге махаббат қойған кезде онымен сол нәрседе таласатындар бар таласатындар бар таласқан кезде арада міндетті түрде жанжал орын алады міндетті түрде арада өкпе реніш деген сияқты осындай нәрселер орын алады ал ә адам өзінің жүрегін махаббатын шексіз нәрсеге арнаған кезде ол кезде ол ешкіммен дүние үшін осындай бір болмашы пендешілікпен орысып, керісіп ренішке бармайды мысалы адамның көксегені алланың разылығы болса жәннат болатын болса мысалы жәннатта бәріне орын жетеді жәннатта орын жетеді ә, мен жәннаттан орын алсам екінші біреуге орын жетпей қалады деген нәрсе жоқ ал енді қа, ә, бір учаскеге таласатын болса мысалы учаске деген шектеулі нәрсе мынау бір көбірек жерді алып қойса екіншісіне азырақ жер қалады деген сияқты ә, сондай шектеулі нәрсеге адамдар таласқан кезде тартысқан кезде ол кезде міндетті түрде арада дау болады жанжал болады сол үшін де жалпы бұл ұрыс керістің алдын алудың ең бірінші жолы ә, адам өзін жүрегін махаббатын аллаға арнауы керек алланы бірінші кезекке қоятын болсақ бірінші орынға ол кезде басқа нәрселер автоматты түрде өзінің орнын табады ал ә, біз бірінші жүрегіміздегі бірінші орынды аллаға бермесек онда басқа нәрселер бағанағы бардак болып ә, жүректе соның себебімен осындай нәрселер орын алады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің хадисінде не деді пайғамбарымыз айтты егер ә, алланың құзырында дүниенің масаның қанатындай салмағы болғанда алла тағала өзіне иман келтірмеген адамға бір жұтым суды бермес деді демек ә, дүниенің алланың алдында ешқандай ә, салмағы жоқ ал енді сондай болмаш нәрсе үшін біз алла тағала мына жақта қасиет еткен мысалы бағанағы туысқандық қарым қатынас араб ә, ә, тілінде оны ә, сыйлату рахим дейді рахим деген сөз тіпті хадисте келеді ол алланың рахим рахман деген есімінен алынған деп келеді демек кім туысқандық қарым қатынасты түзетін болса ол алламен қарым қатынасын үзген сияқты да адам аллаға махаббат қойса онда дүние үшін ол ашуланбайды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам сахабалар айтқанда ешқашан өзі үшін дүние үшін ашуланған емес дейді ашуланса тек қана сол алланың разылығы үшін біреулердің құқығы желініп жатқан кезде әділетсіздік болып жатқан кезде сол кезде ғана ашуланатын болған енді ә, бұндай кезде негізі бұндай кезде менің өзімнің ойым үйде ер адам мықты болу керек Ана көбір молда күнде оқиды әсіресе түнде оқиды деп бағанағы келіп әйел келіп күбірлей беретін болса қарашы сен анау сенің балаңа өйтті өзінің баласына бүйтті анау ағаң анаған мынандай берді бірақ сен балаңа үйткен жоқ деген сияқты осындай әңгімелер болып жатқан кезде ыыы ә, соның нүктесін қоя білсе ыыы ә, бұл менің бауырым ә, біздің арамызды бұзатындай ондай нәрсені айтпа ә, айтатын болсаң мен саған разы болмаймын деп ыыы ә, егер нүктесін қоя білсе әлбет ә, солай ма деп оған қосылып әңгіме айтатын болса ол келесі жолы тағы да басқа нәрсені айтып келесі жолы жайлап келіп әкесін ә, жамандайды жайлап келіп анасын жамандайды жайлап келіп оның ағасын жамандайды інісін жамандайды сөйтіп ол сөздердің бәрі жүрегіне кіре береді да ертең бір жерде өзінің жемісін береді араның суына бұзылуына алып келеді сол үшін де жалпы ағайын туысқанның арасында ондай әңгіменің жүрмеуі үшін егер күйеуіне келіп айтып жатса ол кезде ер адам соған нүкте қоя білу керек одан кейін ә, жалпы енді ата енесі де ә, ә, әйеліне де адам әрдайым мынау абысындарыңмен ә, ә, тату бол ә, бұл ауызбіршілік деген өте маңызды деп сол әрдайым соны түсіндіріп отыратын болса үгіттеп отыратын болса ы ә, және одан кейін енді ол иманды әйел болатын болса ол кезде ондай артық әрекетке бармайды көбінесе Аран бұзатын нәрсе осындай өсек әңгіме сырттан айтылған ғайбат осы нәрселер ғой аран бұзатын ал ә, мұсылман әйел құдайдан қорқатын әйел әрбір сөзі үшін ә, алланың алдында жауап беретіндігін әрбір аузынан шыққан сөзді иығындағы періштенің жазып отырғанын сезінетін әйел ондай іс әрекетке бармайды сол үшін ә, жалпы осы имандылық дұрыс қазақи тәрбие ә, мұндай проблемалардың барлығын алдын алады бәрекелді енді мынау ыыы ә, жалпы еліміздің болсын жаңа отбасының болсын жа, тыныштығы жаңағы неге бірінші кезекте неге арқа сүю керек мысалы енді қазір ой еркіндігі мен бір сөз бостандығы дегенді бір желеу өтіп екінші жағына шығып кетіп жатырмыз ғой осындай осылардың енді өзінің бір мемлекеттің тыныштығына жаңа ой еркіндігі дейміз сөз бостандығы дейміз мемлекеттің тыныштығына ә, нұқсан келтірмеу үшін ыыы ә, қандай қағидалар сақталу керек енді өйткені енді ә, таяқтың екі ұшы бар ғой енді бір жағынан бір ә, нелер айтылу керек сияқты болып жатқан дүниелер айтылу керек сияқты болып тұрады енді соның ә, екінші жағынан оның бір зияны да тиіп кетуі мүмкін ал қандай қағидаларды біз ұстануымыз керек осының ортасын бір жағ, алтын не дейміз ғой Ө, ортасы дейміз ғой өзі Әлеметтік әлеуметтік желіде көреміз ғой көбінесе қазір әлеуметтік желі деген адамдардың бәрінің бір ойын жеткізетін бір мінберге айналып қалды енді оның ә, пайдасы да бар зияны да бар пайдасы енді жалпы халықтың үнін ә, мемлекетке жеткізуге бағанағы жауапты ә, лауазымды адамдарға жеткізуге бір жағынан ә, пайдасы бар ал екінші жағынан қарайтын болсаңыз мынау ә, көп адамдар енді бұл жерде себептері көп қой оның мысалы өмірге ренжулі адамдар бар ыыы сөйтіп сол өзінің өмірдегі проблемаларын соған деген жауапкершілікті басқаларға артады сөйтіп Ө, еш нәрсеге көңіл толмайды жақсы нәрсе көрсе де одан бір кемшілік іздеп тұрады Ө, сөйтіп Ө, кейде көресің бір негативке толы тіпті жақсы бір жаңалықтың астында негатив жазып жататын әлі комментарий жазып жататын адамдарды көресің да таң қаласын. Ғана, о, еш нәрсеге разы емес еш нәрсе бір жақсы құбылыс болса да оған ә, мынау жақсы екен ә, алла берекесін берсін деп айтпайды ә, бұның ниеті дұрыс емес анау анандай емес мынау мынандай емес деген секілді осындай бір ә, ә, артық сөздер айтылады негізінде ә, ең бірінші мәселе өзім ойлаймын адам жалпы Үм, біріншіден өзіңіз айтып кеткендей бағанағы менмендіктен арылу керек және одан кейін проблемасының себебін басқалардан іздеп жауапкершілікті басқаларға артып менің мысалы жұмыссыздығыма анау кінәлі ә, тағы басқа бір проблема мынау кінәлі ана ә, әйелімен ажырасып кеткеніме ә, үшінші бір адам кінәлі деп әрдайым жауапкершілікті басқаларға арта береді да сөйтіп ол үшін бұның бақытсыздығына қоғам кінәлі сөйтіп қоғам кінәлі болғаннан кейін оған ә, о, мемлекет кінәлі үкімет кінәлі басқасы кінәлі ә, бұлғана кінәлі емес сөйтіп жауапкершілікті басқаларға артады одан кейін басқаларды кінәлай бастайды негізі адам өзінің өміріне бірінші кезекте жауапты өз екендігін сезіну керек Өз екендігін сезіну керек және сондай ақ бұл сөз деген нәрсе пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мысалы бір хадисінде айтады осы сөзге қатысты кім өзінің мұсылман бауырының қанының төгілуіне жарты сөзбен көмектесетін болса алла тағаланың алдына барған кезде енді алланың оған ашуы болады дейді сонда ә, араб тілінде өлтір деген сөз утл болатын болса уқ деп айтса дейді яғни бір жарты сөз сол әрбір әр бір сөз әрбір сөз бұл бір атылған оқ сияқты ы ә, біз әлеуметтік желіде жазып жатқанымыз ыыы ә, комментарияда жазып жатқанымыз қоғамда айтып жатқанымыз мұның барлығы атылған оқ сияқты және оның әсерін береді сол себепті ә, біз осы ә, сөз еркіндігімен бірге сөз жауапкершілігін сезіне білуіміз керек ә, бі, сөзің не ә, бір пайдасын тигізетін болса онда оны айту керек айтқанда да әдепті сақтау керек және одан кейін ешқандай бір жалған ә, ақпараттарға неше түрлі жалаларға еріп кете беру мұның барлығы ә, қазіргі кезде ә, осы нәрсе ғой көп бұзып жатқан анау үйтіп ә, ә, қойыпты десе оңбаған ә, ол сондай ғой иә деп қосылып кете береді негізі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассалам осы мәселеге қатысты айтады ғой ә, сендер әлгі ергіш болмаңдар дейді адамдар көппен көрген ол той деп қазір ә, адамдар не істесе менде соны істеймін деген сияқты осындай нәрсе мысалы пәленше ұрлап жатыр менде ұрлаймын мынау жеп жатыр мен де жеймін кім, кім жемей жатыр кім ішпей жатыр деп осындай ә, бір жеке ұстанымдағы адамдар yeah, жеке жауапкершілік деген өзі ұмытылып баратыр ғой иә пайғамбарымыз саллаллахулейх лам айтады оны хадисте имаа дейді сендер иммаа болмаңдар ергіш болмаңдар адамдар жақсы болса жақсы боламын жаман болса жаман боламын деп айтпаңдар адамдар жақсы болса, сол жақсылықта көмектесіңдер жаман болса керісінше соларды тәрбиелеп қайтаруға ә, түзетуге тырысыңдар деді пайғамбарымызм ә, ә, тағы бір хадис бар ғой бауырыңа зұлымдық көрсе де залым болса да көмектес жәрдем бер деді сонда сахабалар алланың елшісі зұлымдыққа ұшыраса көмектесуді түсіндік енді құқығын қорғау тағы да басқа да ә, жолдары бар ал енді залымды ол өзі зұлымдық жасап жатса қалай оған көмектесеміз деген кезде соны қолынан ұстап тоқтату деді міне оған берген жәрдемің деді Яна әрдайым біз дұрыс жағында болсақ және ә, бұл қоғамда менде де жауапкершілік бар деп сезіне білсек сөзіміз үшін де ісіміз үшін қоғамның алдында ә, алланың алдында жауап беретіндігімізді сезінсек сол кезде біздің ісіміз әрекетіміз жалпы сөзіміз дұрысталады алла разы болсын ереке бүгінгі әңгімеміз өте бір ғибратты пайдалы көпшілік көрерменге пайдалы болды деп ойлаймыз баршаыға ролсын алла ісіңізге береке берсін әмин құрметті көрермен осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті бүгін студиямызда қонақта болған белгілі дінтанушы ғалым ерсін әміре келесі жұмада жүздескенше ағайын